Достар, сәлем, сіздермен бүгін жануарлар әлемі. Бүгін мен Талшын және менің әртестерім Нұрдәулет пен Аймерей. Мен қазір сіздерге аю тұқымдастары жайлы қызықты деректер айтып беретін боламын. Аю жыртқыш сүтқоректілерінің ішіндегі ең үлкені. Панда бір күнгі 15 сағатын шамамен 20 келі бамбук жапырақтарын жеумен өткізеді. Панда бамбук жапырақтарын жейді, әйтсе де ол жыртқыш жандардың қатарына жатады. Аю өзінің қонжығын туған кезде қонжығының үлкендігі тиынның көлеміндей ғана болады. Аюлар Африка және Австралияны қоспаған кезде әлемнің барлық жерінде өмір сүреді. Еркек аюды махат деп атайды, ал ұрғашы аюды крикей деп атайды, ал аюдың баласын қонжық дейді екен. Аляскалық қоңыр аю етіппен қоректенеді. Ол әлемдегі ең ірі жануарлардың бірі. Аюлардың ескеу және есту қабілеттері ерекше дамыған. Және аюлар қыс мезгілі басталмай тұрып, өздерін денелеріне май қорын көп жинау үшін тамақты көп жейді. Ақ аю арктикалық аймақтарда өмір сүреді. Ақ аю ең үлкен аю. Ақ аюдың ұзындығы 3 метр, ал салмағы 800 келі. Ақ аюлар балықтар мен және итбалықтармен қоректенеді. Достар, мен өзімнің сіздерге аю тұқымдастары жайлы қызықты деректерімді айтып болдым, ал енді Нұрдәулет бастасын. Достар, мен сендерге құстар туралы айтамын. Ең үлкен құстар страустар. Олардың биіктігі 2 метрден асады. Шағала тұзды суды ішіп береді. Жер бетіндегі құстардың 6 түрі улы болып келеді. Суда ең тез жүзетін құс ол пингвин. Салмағы ең ауыр құс ол дудалар. Сұңқардың көзі адамнан 8 есе жақсы көреді. Үкінің мойнында 14 омыртқа бар. Әлемде қанаты жоқ құс ол киви. Ең көп таралған құс ол тауық. Достар, мен бүгін сіздерге аю, қоян, пингвин және дельфин туралы айтатын боламын. Аю өте баяу жануар болғанымен, оның реакциясы өте жақсы. Қояндарда адамдар резиденсіз деп ойлайды, бірақ та қояндардың өткір тырнақтары, күшті аяқтары бар. Дельфиндар адамның ішкі құрылысын көре алады. Ол әйелдің жүктілігін бірден анықтайды. Пингвиндардың ең үлкен түрі император пингвині. Ол 120 сантиметрге дейін өседі, ал ең кішісі кішкентай ол көк пингвин. Қояндар бір-бірімен алдыңғы аяғын барабанға даңғыры арқылы сөйлеседі. Ал ендеше біздің ақпараттарымыз бітті. Сау болыңыздар! Сәлем, достар! Эфирде аспаз айдары. Сіздермен мен бүгін Айзере, әріптесім Алиша Зере. Бүгінгі біздің тележобамызда біз құс ұясы деген салатты дайындаймыз. Ал ендеше бастайық. Алдымен мен жұмыртқаны тұрайым, ал сен қиярды, ал Зере тауықты. Ал бастайық. Сендер аналарына көмектесесіңдер ме? Әрине көмектесеміз. Мен анама тоқаш пісіргенде көмектесем. Қыздар, сендер пышақпен жұмыс жасағанда абай болыңдар. Жақсы. Қыздар, сендер үйде болғанда қандай тағамдар пісіресіңдер? Біз манты. Ал біз макарон. Ал мен таңғы асқа жұмыртқа немесе басқа тағамдар. Қыздар, сендер жаңа жылда қандай тағам пісірдіңдер? Біз манты. Беш бармақ. Мен оливье. Осы уақытқа дейін сендер құс ұясы деген салатты жеп көргенсіңдер ма? Мен бірінші рет жеп көрейін деп жатырмын. Мен де. Жұмыртқаны турап болдым, енді бәрін осылай араластырамыз.
мен қаярды турап болдым. Мен енші майонезді араластыра берейін. Майонезді салатқа құйғаннан кейін, біз оны араластырып алайық. Енші біз араластырып болдық, картошка пайымызды салайық. Біз картошка пайымызды салып болдық. Енді үстіне жұмыртқаны қойайыз. Бүгінгі салатымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын! Сәлем, достар! Эфеде не зат айдары? Бүгін біз бірімізге түрлі заттар жасыратын боламыз. Ал енші сіздермен, мен Диля. Мен Димаш. Мен Раяна. Ал енші бастайық. Нау ачки сияқты. Дұрыс. Бұл бір ойыншық сияқтан. Дұрыс. Қандай ойыншық деп ойлайсын? Бұл симпл-димпл. Дұрыс. Ендіше мен жасырайын. Бұл қолға тағатын дезік. Дұрыс. Димаш, мен затымды тауып көр. Нау сағат сияқты. Дұрыс. Енді мен затымды тауып көр. Бұл блокнот қой. Дұрыс. Диля, енді менің ойыншығымды тауып көр. Машинка? Дұрыс. Кілт сияқты нау. Дұрыс. Енді мен затымды тауып көр. Бұл шыршаға тағатын ойыншық. Дұрыс. Диля, енді мен ойыншығымды тауып көр. Жарайды. Чуа сияқты. Чуа. Дұрыс. Осымен біздің ойымыз аяқталды. Сізге біздің ойын ұнады ма? Ойын өте қызық өтті. Сәлем, достар. Сендермен мен Айдос Садық. Мен сендерге бүгін өзімнің «Кербес қыз» деген күйімді орындап беретін боламын.
Осымен бүгінгі біздің өнерлі өрге жүзеді айдары аяқталды. Ыбырай Алтынсарин қазақ халқының ең тұңғыш ағартушы, ұстазы, ақын, жазушы. Қоғам қайраткері Ыбырай 1841 жылы қазіргі Қостанай облысы Қостанай ауданында дүниеге келген. Ыбырай Алтынсаринның шын аты Ибрахим. Ыбырай Алтынсарин 1850 жылы мектепке түсіп, 1859 жылы мектепте өте жақсы деген бағамен бітірді. 1859 жылы өз туған елінде тілмаштық қызметкерін атқарған. Ол кел балалар оқылық өнер білім бар жұрттар деген өлендерін жастарды білімге оқуға шақырған. Атасы Белғожа би Орынбор әкімшіліктің алдында белгілі кісі болды. Сондай ақ ол табиғатты суреттеп отырып жазған өлендері де бар. Жаз, өзен, бақша ағаштары, ақмақ дос, жаман жолдас, таза бұлақ, мерімді бала, бір уыс мақта деген де өлендері бар. Ыбырай Алтынсарин тек қана ағартушы ұстаз ғана емес, өнер, ғылым, білім, тағы да басқа істермен айналысты. Ыбырай Алтынсариннің бір сөзі бар. Жалқау, қанағатсыз адам түбінде жамандық күтіп тұрады. Ыбырай Алтынсариннің әдеп, қанағатсыздық және тағы да басқа шығармалар бар. Мұқағали Мақатаев қазақтың лирик ақыны және аудармашы болған. Ол 1931 жылы 9 ақпанда Алматы облысы Райымбек ауданы Қарасаз ауылында дүниеге келген. Өмірден 1976 жылы өткен. Оның шын есімі Мұхаметқали, яғни оны еркелетіп Мұқағали деп атап кеткен. Алматы қаласында ол кісінің есімімен аталатын көше бар. Және өз ауылында ашылған музей бар. Өмірге 2 ұл, 1 қыз алып келген, яғни 3 баласы бар. Елімізде жыл сайын ол кісінің республикалық байқаулары тұрақты өтіп тұрады. Отан, мен оның түнін сүйем, күнін сүйем. Ағынды өзен асқартау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бәр жәндігін сүйемін қыбырлаған. Бәрім маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықты. Бос тұрғайы оның шырылдаған. Отан, отан, бәрінен биік екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүймеуінде күйік екен, отанды сүйгенінде күйік екен. Қайырлы күн, құрметті көрермен, жас тілшіде Абайтану Айдары, оның жүргізушімен Жақсыбек Таяны. Бүгін біз Абай Құнанбаевтың қара сөздеріне тоқталамыз. Абай Құнанбаев атамыз оны қандай оймен жазғанын білейік. Жалпы Абай атамыздың 45 қара сөзі бар. Ең бірінші қара сөзінде бұл жасқа келгенше жақсы өткіздік пе, жаман өткіздік пе, әйтеуір бір талай өмірімізді өткіздік. Алыстық, жылыстық, айтыстық, тартыстық, қылып жүрген өміріміздің баянсыз байлаусызын көрдік. Енді қалған өмірімізді не істеп, не қылып өткіземіз соны білмей, өзім де қайран. Ел бағу? Жоқ, елге бағым жоқ. Бағынсыз адам бағамын демесе, немесе абыржып қалған жастар бағамын демесе, бізді Құдай сақтасын. Мал бағу? Жоқ, мал баға алмаймын. Балалар өздеріне керегінше бағар. Ал біз қартайған кезде мал баға алмаймыз. Ғылым бағу? Жоқ, ғылым туралы сөйлесетін адам керек. Ал сөйлесетін адам жоқ. Білгеніңді кімге үйретесің? Білмегеніңді кімнен сұрарсың? Осы сұрақтарға жауап беру үшін бізге ғылым керек. Ал ғылымды бағу мен үшін өте қиын. Балаларды бағу? Жоқ, баға алмаймын. Бағатын едім, бірақ қалай бағудың мәнісін де білмеймін. Не қыл деп бағам, қандай бала бол деп бағам, қандай елге, қандай харекетке беремін. Софылды қылып дін бағу? Жоқ, ол да болмайды. Оған да тыныштық керек. Ал біздің елде, көңілде де, көріп жүрген күнімізде де тыныштық жоқ. Сол себепті ғылымда баға алмаймыз.
енді ақыры ойландым. Не істесем екен, не қылсам екен. Осы ойлап отырған ойымды бір ақ қағазға жазайын. Ақ қағаз бен қара сияны ермек қылайын. Егер кімде кім өзіне керекті сөздерді тапса, жазып алсын, я оқысын. Керек емес десе, өз сөзім өзіме дедім де, осыған байландым. Енді мұнан басқа ешбір ісім жоқ. Қайырлы күн, достар! Жас тілшіде ғарышты зерттеу айдары. Оның жүргізушілері мен Нұрай, Айсұлу және де Алтай. Балалар, сендер білесіңдер ме? Күн жүйесіндегі барлық планеталар Юпитер планетасына сыйып кетеді екен. Иә, Алтай, ал сен ең кіші планетаны білесіңдер? Әрине, ол Меркурий. Ал Нұрай, сен аспанда қанша жұлдыз бар екен білесің бе? Менің ойымша 250-300 шамамен жұлдыздар бар деп ойлаймын. Иә, балалар, естеріңде болсын. Аспандағы жұлдыздар саны шамамен 400 миллиардты құрайды. Ең қызығы ғарышта мүлдем дыбыс болмайды. Дыбыс болу үшін атмосфера керек. Ғарышта мүлдем атмосфера жоқ. Ғалымдардың айтуы бойынша айда 2030 жылы қала салынуы мүмкін. Айсұлу, Нұрай, сендер қалай ойлайсыңдар? Қарапайым автокөлікпен күнге жету үшін қанша жылдан астам уақыт керек? Менің ойымша 100 жылдан астам уақыт керек. Иә, шынымен де көп уақытты құрайтыны анық. Дұрыс айтасыңдар. 212 жыл шамасын құрайды. Ең қызығы, біздің планетамызда өз көзімен тек 24 адам көрген екен. Ал сендерді өз көздеріңмен көру қызықтырады ма? Әрине, менің ойымша ол әрбір адамды қызықтырары сөзсіз. Адам баласы ғарыш кеңістігінде скафандрсыз тек қана 90 секунд шыдай алады. Күн жүйесінде ең суық планета ол Плутон. Плутон температурасы -2000 Цельсияға дейін жетеді. Ең қызығы, күн жүйесінде жерге ұқсайтын тағы бір дене бар екен. Оның атауы Титан. Титан Сатурнның серігі болып келеді. Ол жерде теңіздер, өзендер және атмосфералық қысым бар. Ғарышты зерттеу айдары осымен тәмам. Келесі кездескенше. Hi everyone guys. How are you? Today's our topic will be in English. My name is Arkad. And my name is Arjan. Бүгінгі біздің айдарымыз подкаст түрінде болмақ және ең қызықты тақырыптардың бірі ағылшын тілін қалай тез әрі оңай үйренуге болатындығы туралы сөйлесетін боламыз. Ағылшын тіл әлемдік тіл, өйткені онымен Ұлыбританияда, ақш-та, Канадада, Австралияда, Жаңа Зеландияда, Ирландияда адамдар сөйлейді. Ал ендеше осы тілді үйрену барысы туралы сөйлесейік. Бүгінгі біздің подкастымыздың қонағы белгілі маман иесі, ағылшын тілі мұғалімі Самал Болатбекқызы. Самал Болатбекқызы, қайырлы кеш, біздің подкастымызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш баршаларыңызға. Айтып кеткендей, бүгін ағылшын тілі туралы сізбен сөйлесетін боламыз. Ал ендеше подкастымызды бастайық. Ең алдымен өзіңіз туралы, осы салада қанша жыл жұмыс істеп жүрсіз, және неге осы саланы, ағылшын пән мұғалімін таңдадыңыз, сол туралы айтып кетсеңіз. Мен біріншіден айтып кетсем, ағылшын тілі маманы болып келемін. Осы Талдықорған қаласындағы Жетісу университетінің түлегі боламын. Биылғы жылы ағылшын тілін үйретуде 22 жыл болады іс тәжірибем. Неліктен осы ағылшын тілі мұғалімін таңдадыңыз? Себебі мектеп кезінен маған тіл ұнайтын. Ең біріншіден орыс тілі ұнайтын, одан кейін ағылшын тілі. Енді 11-ші сыныптан бастап ерекше қызығушылық ағылшын тіліне болды. Және мына Англиядағы елдердің тұрмыс салты, солардың тілі өте маған қызықты болды. Сондықтан өзім сонда шешім қабылдадым, сол тілді білсем деген арманым болған. Сондықтан сол арманға қол жеткіздім деп ойлаймын. What you think about English? Is an easy language? In my opinion, everything is easy if you really want to do. For me, English is the easiest language. And of course, there are another kinds of languages which we want to know, but English is an international language. That is why I think everyone should know this language. Ағылшын тілін үйренудің оңай жолдары, түрлері бар ма? Жалпы айтқанда, қазіргі тілде айтады ғой лайфхак деп, иә? Ағылшын тілін үйренудегі лайфхактар.
енді ең біріншіден қазіргі заманда бізде өте көп мүмкіндіктер бар ағылшын тілін жай үйде отырып ақ үйренуге. Енді ең бірінші беретін кеңесім ағылшын тілінде өлеңдерді субтитрлармен тыңдау. Жақсы сүйікті киноларыңызды ағылшын тілінде субтитрмен көру. Және де сөздерді жеке-жеке сөзбен емес фразалармен жаттап алу, және оны күнделікті өмірде қолдану. How many time people need for speak on English master? To speak fluently, you mean, yeah? I think it depends on the person, yeah? If you want to know, or maybe if you want to know basic English phrases, I think 6 or 3 months will be enough. But if you want to improve, if you want to be master, yeah, 3-5 years, between these years, I think it will take. Ал сіздің ең тез ағылшын тілін меңгерген оқушыңыз бар ма? Қанша уақытта меңгерді? 3 жылдың ішінде ең төменгі деңгейден бастап, advanced деңгейіне дейін жеткен оқушыларым бар. Былтырғы жылы жаңағы сертификаттарын беріп, оларды үлкен жолға шығарып салған күніміз болған. Өте керемет. Қазіргі кезде көбісі үлкен кісілерге қарағанда оқушылар ағылшын тілін тез үйренеді. Яғни үлкен кісілерге ағылшын тілін үйрену кішкене қиындық тудырады дейді. Сол қаншалықты рас? Жалпы енді мен бұл жерде келіскім келмейді. Себебі үлкен кісілер қазіргі заманда ағылшын тілі керектігін біледі, және саналы түрде олар үйренуге келеді. Сондықтан көп нәрсе егер түсініп оқса, шын мәнінде үлкен кісілерге де ол жеңіл беріледі. Ал кішкентай балаларға неге ол тез және жылдан беріледі? Себебі қалай айтады? Есте сақтау қабілеті оларда кішкене жастау ғой. Сондықтан оларға жеңіл беріледі. Ал үлкен кісілер, мысалы 50-ден асқан кісілерге кішкене қиындау. Әсіресе сөздерді жаттау тұрғыдан. Ал жалпы саналы түрде үлкен кісілерге дегенмен де жеңіл берілу керек деп ойлаймын. Сізге қанша уақыт керек? Жақсы левелға ағылшын тілі айтуға? Өте жақсы сұрақ деп ойлаймын. Жалпы қазіргі таңда мен деңгейімді жаңағы advanced, ең жоғарғы деңгейге дейін жақсартып алдым деп айтсам болады. Бір 3-4 жылдың ішінде жетік толық меңгердім деп айта аламын. Жаңадан тіл үйренушілерге берер қандай кеңестеріңіз бар? Жаңадан үйренушілерге ең біріншіден бастау. Иә, сол қадамды, мысалы адам ниет білдіреді, мен ағылшын тілін оқимын деп. Бірақ ең бастысы соны бастап кету. Бастап кеткеннен кейін ары қарай қиыншылықтан қорықпай, жаңағы ұстазың немесе үйретушің қалай үйретеді, сол бағытпен бұлжытпай тапсырмаларды орындап, жаңағы қате сөйлесем де сөйлей беру деген сияқты жаңағы тілдік барьерді қорықпай сындырып, ары қарай дамыта беру, мен ойлаймын, сол ең бірінші кеңес. Ең бірінші сол бастап кету. Ойлап жүрмей, сразу қадам жасап бастап кету. Көп оқушыларда ағылшын тілін үйрену кезінде қиыншылықтар туып жатады. Сол қиыншылықтардан қайтып шығуға болады? Қандай қиыншылықтар кездеседі? Енді көбіне қазіргі таңда мектеп оқушылары деп алайық, иә, олардың қиыншылықтары мектепте жаңағы өздерінің бақылау жұмыстарын жазу, иә, және төмен нәтиже алу. Ең бастысы, мен ойлаймын, ағылшын тілін оқуда бастапқы негізі, мысалы үйді салған кезде біз фундамент құямыз ғой, сол сияқты ағылшын тілін меңгеруде немесе басқа да пәнді игеруде ең бірінші негізін қалау, дұрыс негіз қалау. Және де міндетті түрде, мен ойлаймын, егер ағылшын тілін жетік игергіміз келсе, ол тек қана мектептің программасымен ғана шектелмеу, басқа да жан жақты даму. Сол кезде, мен ойлаймын, бұндай проблемалар болмайды. Ал тек қана мектептің кітабымен, мектептің проблемамен отыра берсек, ол сол қалпы, сол проблемалар бола береді. Thank you very much for your interview podcast. Now you can tell something about motivational words for our students, visitors.
never late to learn English and do all your best to learn English. And I think everyone nowadays should know English. Thanks a lot. Сізге үлкен рахмет. Подкастымыздың қонағы болғаныңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенше. Сау болыңыздар.